Франциядан Алматыга келген окуучулар саны 15. Бағдарлама аясында олар Қазақстан тарихы пәнін тереңдетіп оқиды. Сондай-ақ спорттық жарыстарда бақ сынайды. Барлық шығынды Франция тарапы өз мойнына алған. Алматыдағы Ілияс Есенберлин атындағы нөмірі 25-ші мектеп гимназиясы Париждегі Сен-Сир әскери лицеймен келісім шартқа қол қойыпты. Соглашение рассчитано на 2 года. Келісім 2 жылға жасалып отыр. Біздің мектепте француз тілі оқытылып келеді. Оқушылардың жоғары білімі түрлі олимпиадалар мен халықаралық байқауларда дәлелденіп жүр. Енді осы бағытты дамыта түсу үшін Франциямен келісім жасадық. Парижден келген оқушылар Алматыда қазақ отбасыларына орналастырылған. Бұндағы мақсат біздің салт-дәстүрімізбен етене таныстыру. Сонымен қатар бағдарлама аясында олар қаланың көрікті жерлерімен басты мәдени ошақтарын аралады. Бұған дейін әскери лицей кадеттері Астанада болыпты. Мен бұған дейін Қазақстан туралы естігенмін, бірақ таныс болмап едім. Сапар барысында Астана және Алматы қалаларында болдым. Табиғаты әсем, қазақ халқы өте қонақжай екен. Бізді орналастырған отбасында қазақтың ұлттық тағамдарынан дәм таттық. Екі ел арасындағы жасалған келісім алматылық оқушыларға Францияда білім алуға мүмкіндік береді. Қазақстандық делегация Парижге көктемде 2 аптаға бармақ. Алдағы уақытта дәл осындай тәжірибе алмасу мұғалімдер арасында жасалмақ. Перизат Көмекбайқызы, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.